Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты далалық оқу жиыны қашықтықтан оқыту платформасында өтеді. Мамырдың 25 мен 29 аралығында қашықтықтан оқу платформасында ер балаларға далалық оқу жиыны деген атаумен теориялық және тәжірибелік сабақтар салынады. Бұл Қазақстан Республикасының Білім және Ғылым Министрлігінің тапсырмасы бойынша жүріп отыр. Министрлік хаты мен бұйрығын платформадан көріп, жүктеп таныса аласыздар. Тәжірибелік тапсырмаларды орындап, кері байланыс ретінде салып отыруларыңыз қажет. Далалық оқу жиыны жасөспірімдер үшін жауапкершілікті және маңызы зор. Қилы заманда не болмаған байтақ даламда, тарихтағы талай боранда мың жанып мың өшкенбіз. Қашан отпен суға түспедік, бақыт үшін бәрін істедік. Бірлігіміз бойға күш беріп, сан сынақты кешкенбіз. Күлтегіміз қаған білгенбіз, құламаған елміз мүлдеміз. Көк аспан мен көк ту астында күн сөнгенше біргеміз. Қыран қазақ бері кіргенбіз, құламаған елміз мүлдеміз. Әлі бізде алар асу көп, бәрімізде біргеміз. Әлі бізде алар асу көп, бәрімізде біргеміз. Оқтан шықтық құлламай, аштықтан да өттік жылламай. Бәйтерек боп биік сұлламай, майыспадық сынбадық. Сынақ себеп емес кейеуге, тек тазалық болса пейілде. Қою қара түннен кейінде таң атады нұрланып. Күлтегіміз қаған білгенбіз, құламаған елміз мүлдеміз. Көк аспан мен көк ту астында күн сөнгенше біргеміз. Қаран қазақ бері кіргеміз, құламаған елміз мүлдеміз. Әлі бізде